Алынды кеш жарық, серіктестер. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Мен осы криптоакселератор тақырыбын қазақ тілінде жүргізуге өзім сондай бағытталдым. Бүгін 3-ші желтоқсан 2020 жыл. Вебинардың негізі тақырыбы криптоакселератордың стейкинг пул. Так, жаңартылған криптоакселератор, жаңартылған VEX стейкинг пулдың мүмкіндіктерін жалпы түрінде айтып шығам. Ең негізінде криптоакселератордың негізі не үшін керектігін алдын ала білген шығарсыздар. Білмейтін болсаңдар, мен жалпы былай шығарайын. Бұл криптоакселераторды бізде VEX Open Profit-те біздің қамызда айналыста жүретін криптовалюта бар, ол VEX валютасы. Сол VEX валютасы табу үшін, өндіру үшін, орша айтқанда добыча дейді ғой, өндіру үшін бізге құрал керек. Сол құралдың бірі криптоакселератор болып саналады. Бұл өндірінде өзінің несі бар, қасиеттері бар. Әрбір өзінің есептеу барысында бізге жаңартылған маркетинг бойынша бізде инвестиция салған кезде 9%-14% дейін біз айына VEX валютасын немесе табыс табуға бізде мүмкіндігіміз бар. Енді жалпы шолып бүтін, мен негізі осы 42 айынан бастап осы қоғаммен танысқамын. Маған өте жағы негізгі бағыты, мақсаты крипто индустриядағы жаңа жобасы бойынша маған ұнағаны, және өзім шешім қабылдап, осы 42 айынан бастап, мұны 2,5 ай болды, осы компаниямен келіп, әрбір программасын, әрбір жобаларын зерттеп, өзім өндіріп жүрмін. Сондағы көріп тұрған өте үлкен мүмкіндіктер бар. Бізде әрбір азамат бойынша, азамат өзінің жағы портфельдерін көбейтуге болады. Инвестицияның бір түрі болғандықтан, бұл жаңарған, бізге осы дүниеме, осы өзіміз үйреніп қалған, өзіміз үйренілген не бойынша инвестиция сияқты емес, бұл кішкене басқаша жоба қызықты болған соң, маған осындай ұсыныс берді, қазақ тілінде кеңейтіп айтып, қазақ аудиториясына неғұрлым осы тақырыпты жаңартып, кеңейтіп түрінде қазақ тілінде жеткіз деген бір тапсырыс береді. Соны өзім қолыма алдым, кішкене қобалжып тұрмын. Оған енді кешіңіздер, мүмкін бір орысша болсын, немесе бір кішкене өзім қобалжып тұрғаннан кейін дұрыс айтпасам, өзім жеткізуге тұрсамын. Ал енді арай бастай берейік. Тақырыбы, негізгі криптоакселератордың мақсаты. Бұл жаңа алдында айтып кеткендей, VEX монетасын өндіру. Жаңартылған маркетинг стейк пул VEX арқылы айына 9%-дан 14%-ға дейін ACC-ны қолданбай монетаны өндіру мүмкіндігіміз бар. Ең алдында біз сіздер өздеріңіз білетін шығарсыз, ACC деген бұл тездеткіш, немесе жылдамдатқыш, орысша айтқанда ускоритель. Осы ACC-ын актив ретінде қолдансақ, онда біз неғұрлым көбірек пайыз табуға, монетаны табуға мүмкіндігіміз бар. Яғни ACC-ын пайдалансақ,
16 пайызға дейін монетаны өндіре алады екенбіз. Өздеріңіз білесіздер, жаңартылған маркетинг бойынша бізде 4 түрлі лицензиясы бар. 4 түрлі лицензияның өзінің лимиттік шектеуі бар. Яғни $30, $300, $3000 және $15 лицензиялары бар. Лицензияның бағасына қарай мерзімінде депозит ұстау мерзімінде өзінің белгіленген. Мысалы, $30 лицензияда 100 күн жұмыс істейді. $300 120 күн, $3000 180 күн және $15000 ішінде 365 күн, яғни 1 жылдық лицензияның мұшансында жұмыс істеп отырады. Енді мына депозиттік пул дегеніміз, яғни оның өндіру, егер де біз инвестиция ретінде салатын болсақ, $400 дейін біз $30 лицензияда $400 дейін таба алады екенбіз. Шектеу бар, ол 30 күнге және депозиттің пайызы 9%-ға дейін жетеді. 9%-ға дейін. Ең бастысы осыған көңіл бөлу керек. Егер де біз ACC-ны қолдансақ, ол бізде $3-ға тең болады. Онда біздің шектеуіміз кішкене $100-ға кеңейеді, яғни $500-ға дейін және 10%-ға дейін біз табыс таба алады екенбіз. Сол сияқты $300-дың кішкене кеңейтілген лицензиясы лимиті $3000-ға дейін, оның мерзімі 120 күн және оның айына табыс табатыны 10%-ға дейін мүмкіндігіміз бар. Ал егер де біз ACC-ны қолдансақ, ACC бізде $50-ға тең, онда бізде мүмкіндігіміз көбейет 2%, яғни 12%-ке дейін, және шектеу, депозиттің шектеуі 5000-ға дейін ұлғаяды. Яғни 3000 емес, $5000-ға дейін ұлғаяды. Сол сияқты $3000-дың лицензиясы 180 күнге мерзімі, және депозит пулы $30000-ға дейін, депозит пайызы 12%. Егер де біз ACC-ны қолданатын болсақ, онда бізді 14%-ға дейін көбейте аламыз, ұлғайтып пайызын, және 50000-ға дейін біз пулды көтер аламыз. Осындай соңғы лицензиясын айтамыз. Бұл ең үлкен, ең қымбат лицензия, $15000-ға дейін тұрады. Барлық осы жердегі жүрген лицензиясы век валютасымен есептелінеді. Қазіргі таңда бізде $3.5 шамасында, биржалардың бойынша $3.5-$4 арасында санайтын болсақ, соның енді $15000-ның лицензиясы 1 жылға 365 күнге жарайды. Және бұның депозит пайызына, егер ACC-сіз біз қолдансақ, 14%-ға дейін. Ал егер де біз ACC-ны қолдансақ, ACC-ның бағасы $3750, сол есебінде қоятын болсақ, біз депозитті $250000-ға дейін және 16%-ға дейін көтер аламыз. Мысал, Silver деген пакет алайық. Silver деген пакет, ол бізде 100 күндікке арналған. Staking пулдағы, егер де пулдағы депозиттің лимиті $400, ол ACC-сіз. Ал егер де ACC-ны қолданатын болсақ, онда 500-ге дейін біз көтер алады екенбіз. ACC біз осы жерде $3. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда ACC-ның бағасы 2.45-2.5 шамасында болып тұр. Ол күннен күнге өсетін актив. Сондықтан да бұл өте үлкен жақсы мүмкіндік өзімізге жаңағы век валютасын табуға және барлық мүмкіндіктерді қолдану үшін.
Так, мысал ретінде қарастырайық. Мысал, бірінші мысалды қарастырайық. Сильвер пакетін алсақ, сильвер пакетін алсақ, 21 век деп қоятын болса, санау ретінде 9% бұл АЦЦ-ны қолданбай. 21 векті алатын болсақ, және ол бір айдың ішінде 9% береді екен. Сонда барлық табысы салған векпен және 9%-ның қосындысы 22 век, 89, 22 дебітін 189 век табуға болады екен. Енді осыны депозиттен шығармай, арғара біздің не айты бойынша реинвест жасайтын болсақ, қайтадан 30 күндікке қоятын болсақ, бізге тағы да оның үстіне 9% қосылып, сонымен 24 бүттін 195 век табуға болады екен. Сол сияқты екінші айына сол неден шығармай, депозиттен шығармай, реинвест жасайтын болсақ, 24,95, 9% қосатын болсақ, соңында 30 күннен кейін 27 бүтін, оннан 2 век пайда табуға болады. 3-ші айлықыны қоятын болсақ реинвестке, сондағы барлығы табатынымыз 3-ші айдан кейін 9% қосатын болсақ 29 бүтін, 165 век пайда болады екен. Қорыта келгенде барлық біз 21 векті, 22,189-ды, 24,195-ді, 27,12-ні қосатын болсақ, бізде барлық қорытындысы 96,104 век шығатын болды. Енді осы сол мезеттегі, сол уақыттағы қазіргі таңда біз долларға көбейтетін болсақ, 384 доллар жалпы депозитіміз пайда болды. Алдында айтып кеткендей, АЦЦ-ны қолданбайтын болсақ, онда біз 400 долларға дейін біз өзіміз лимитін шектеуін қолданамыз. Сонда қорыта келгенде барлығы 25 век салғаннан кейін, жалпы 90 күннен кейін, 93 ай өткеннен кейін бізде 41,2% пайда болды. Осы былайша айтқанда біз осы 90 күнде 41% пайда таптық. Бұл акселератордың ең негізгі міндеті жағы век валютасы өнде. Осы күнде біз век валютасын көбейте аламыз және өндіре аламыз. Енді егер біз АЦЦ-ны қолданатын болсақ, бұған біз 3 доллардың шамасында төлеп АЦЦ-ны басты. Енді бұда депозит 500 долларға дейін, 500 долларға дейін кейін аламыз. Біздің шартымыз 27, ерте біз 27 век алатын болсақ, оған енді 9% емес, 10% қосылады. Яғни 1% бізде ұлғайтылған. Сонда бізде бір айдан кейін табысымыз 29,7 век пайда болады. Сол сияқты, сол реинвестке қайтадан салатын болсақ, 30 күннен кейін бізде 32,167 век пайда болады. Арғарай сол алгоритммен екінші айға салатын болсақ, екінші айдан кейін, яғни 67-ші күннен кейін, бізде мұнда жерде біз 7 күн деп алыпыз. Неге 7 күн деп алып отырғанымыз? Себебі бізде Silver деген пакетіміз, Silver ол 100 күнге арналған. Ал біздің депозитіміз 3 айдың күн біз қолдан, сол Silver-дің шамасында 90 күнге біз пайдаланады екенбіз, және 90 күн ішінде әрине 3 ай бар. Енді 97-ші күнді алатын болсақ, 97-ші күннің аяғында 39,119 век пайда болды. Енді осыны барлығын қосатын болсақ 125 векті 4 долларға көбейтетін болсақ, сол
500 доллардың жалпы депозиті болып шықты. Яғни АЦЦ-ні қолданған кезде бізге бір пайыз болса да табысты болып отыр. Сонда біз 42 бүтін оннан 2 емес, 45 бүтін оннан 5, оннан 1 пайыз табыс алып отырмыз. Енді осы жерде жалпы мүмкіндіктер, бұнда осы вебинардағы айтылған маркетинг, жаңартылған маркетинг бойынша біз кеңейтіп жатырмыз, яғни айырмашылығы көрсетіп жатырмыз АЦЦ-мен және АЦЦ-ні қолдансақ және қолданбасақ деген мысалдарды келтіріп отырмыз. Келесі мысал, мен қарастырмаймын жалпы осы екі пакет немесе үш пакет қарастырып, ары қарай көретін болсаңыз, барлық неде чаттарда осы презентация болады, сол жерде өздеріңіз есептеу ретінде көруге мүмкіндік болады, сол жерде тауып алсаңыздар да зерттесеңіз де болады. Енді мысалы біз gold пакетін алайық. Gold пакет бізде 120 күн, яғни 4 ай жұмыс істейді. Ол жерде активациясы АЦЦ-ның 50 доллар. Мына жерде өз еркілеріңіз АЦЦ-ны қолданасыз ба, әлде қолданбайсыз ба, өз еркілеріңізге мүмкіндіктеріңіз болса және шешім қабылдауға өз еркіктеріңіз. Стейкинг-пулдағы депозиттің лимиті немесе шектеуі 3000 долларға дейін. Ал енді АЦЦ-ны қолдансақ, онда 5000 долларға дейін біз ұлғайта аламыз. Яғни 2000 долларға дейін көбейтуге мүмкіндіктеріміз бар. Және бұның айырмашылығы әлі де пайызда. Яғни пайыздың біздің несі табысымызда. Қараңыздар, бірінші мысалы, біз бірінші күннен бастап 160 веке қоятын болсақ, бір айдан кейін бұл 10 пайыз береді. Бұл АЦЦ-сіз. АЦЦ-ні қолданбасақ 10 пайыз береді екен. Бұда бір айдан кейін табыс 176 век. Тура сол сияқты 176 векті екінші айға қоятын болсақ, онда бізде 10%мен 193 век, 193 бүтін 16 век пайда болады екен. Ары қарай қорыта келгенде, біз 120 күннен кейін барлығы 742 бүтін 156 век барлығын салған кезде 4 долларға көбейткенде біз 2970 доллар жалпы депозит сол 3000 көлемінде шығып тұр екен. Сонда 160 век салғанның өзінде бізде плюс табысымыз, плюс өзімізге табыс тапқанымыз 46.4% табыс таптық. Бұл үлкен жаңа былай айтқанда мүмкіндік беріп отыр. Енді біз екінші мәселе, мысал ретінде АЦЦ-ні қолдансақ, онда бізде бұнда 10% емес 12%, яғни 2%-ға көбірек век монетасын табуға мүмкіндік беріп отыр. Бұда 5000-ға дейін шектеу бар. Осы мысалда қарастырсаңыз, 260 век салғандай жаңағы 12%-ды қосып, бір айдан кейін 291.2 век пайда болды. Сөйтегіле 120 күннен кейін, яғни 4 айдан кейін, біз 1242 век салғаннан кейін, 4 долларға көбейткеннен кейін, 4970 долларға дейін жалпы депозитіміз асай, барлық векторын, барлық мүмкіндіктерін қолдандық. Бұл қосаңыз, 57, яғни 50%-дан асып отыр. 260 век салғанда біз 50%-ді 57.4% табыс тауып отырмыз. Бұл АЦЦ-мен және АЦЦ-сіз қолданудың мүмкіндіктері айтылып тұр. Жалпы жаңартылған
маркетинг стейкинг пуда айырмашылығы сода. Егер де біз қарасақ, бұрынғы ескі, өзім 40 үйіп кетілгенде ескі маркетинг бойынша жұмыс істеген, ол кезде енді тамып келе жатқан кезде, оның мүмкіндігі бір жылдың ішінде 50 ғана пайыз табуға болатын. Яғни 100-ге салатын болсаң, 50 ғана пайыз атыстыны қолданбай, 50 ғана пайыз век табуға болу мүмкін болатын. Ал егер де атыстыны қолдансақ, онда 300 пайыз табуға болатын. Мына жаңартылған векте бір үлкен керемет бізге мүмкіндіктерді беріп отыр. Себебі осы стейкинг пул арқылы біріншіден біз өзіміздің несін есебін алып отырамыз. Әрбір депозитте сіз депозит ашқан кезде оның уақыты, оның күні бәрі белгілі болып тұрады. Және қанша ақша салғаныңыз есептеуде көрініп тұрады. Ал ескі маркетинг бойынша ода жалпы қанша салып есептеусіз болатын. Сондықтан да ол кішкене ыңғайсыз болатын. Қазіргі таңда өзім қолданып жүрмін. Өзімде жағы неге стейкинг пулға қойып, қай уақытта бітетін, қанша маған монета түскенін мен нақты көріп отырмын. Енді келесі мысалды қарастырсақ, бұл платинум деген, яғни 180 күнге бұл лицензиясы бар, 3000 долларлық лицензия, платина деген 180 күнге берілген. Стейкинг пулдың шектеуі 30 000 долларға дейін, ал АЦЦ-ны қолдансақ 50 000 долларға дейін қолдануға болады. Активациясы 625 доллар АЦЦ. Яғни 625 долларға сіз АЦЦ-ның бағасымен сатып алуға мүмкіндіктерің болады. Ол сатып алу өздеріңіз еріктеріңізде. Егер де АЦЦ-ны қолдансаңыз, немесе АЦЦ-ны қолданбасаңыз өз еріктеріңізде. Бұл кабинетте бұл мүмкіндіктерің, өз депозиттерің өздерің қадағалайсыздар, өздеріңіз қарайсыздар, өздеріңіз шешім қабылдайсыздар. Олғайтан тема деген солда үлкен үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Әрбір өзіміз қолымызда, кошелегімізде қолымызда, және есептеуімізде қолымызда. Тек қана өзіміз отырып, есептеу жобасын жасасақ, қалайма ыңғайлы болатындай, қанша табыс табатындай өзін мақсат қоятын болсақ, бізге бұл үлкен криптоакселератор мүмкіндікті ашып отыр. Так, мысалы, енді мына платинум деген лицензияны қарастырайық. Бұл 180 күнге арналған. Осы мысалда да көре аласыздар. Жалпы қарап тұрсаңыз, 900 век салып, ол жерде бізде 12% табыс табуға болады. Бір айдан кейін 900 век салатын болсаңыз, 1008 век бір айдан кейін табыс болады. Тура сол сияқты реинвест жасап, 1008 векті салып, 12% қоятын болсақ, 30 күнге, онда біз соңында 1128.198 век таба алады екенбіз. Енді бір нәрсе айта кетейін. Егер де сіз 30 күннің ішінде ешнәрсе салмайтын болсаңыз, депозитке салып, сонда 30 күн өз жұмыс істегеннен кейін түсетін пайда. Ал егер де 30 күнге жетпей, салған вектарыңыз керек болып қалса, онда барлық пайыздар, жиналған пайыздар жиналады. Бұның ерекшелігі сол, кәдімгідей 30 күн депозитте тұру керек. Депозитте тұрып болғаннан кейін сізге табыс ретінде кабинетіңізде жаңағы векпен түседі, пайдасы түседі. Ал егер де сіз ол жаңағы шартты бұзсаңыз, онда проценттер, яғни пайыздар түспейді. Сонымен құрта келе 180 күннен кейін барлығын біз қосатын болсақ, 900, 1800, 1008, 1128, 1264, 1416, 1589 барлығын қосатын болсақ, барлық сағанымыз
сонда 7303 бүттін 168 век екен. Соны көбейт 4 долларға көбейтетін болсақ, бұл бізде жалпы депозитіміз 29214 доллардан аспайды екен. Осылай есептеуге мысал ретінде алынып тұр. Сонда қарап тұрсаңыз, бір осы 180 күннің ішінде, 180 күн дегеніміз ол жарты жыл, орташа алғанда 900 век салып, 97.4% табыс алып, плюсқа келуге болады. Яғни, былайша айтқанда, бірде бір бағасын алып отыр екенбіз, иә? 900 вектен 1176 векке дейін біз табыс көрдік. Енді бұл АЦЦ-ны қолданбасақ. Енді АЦЦ-ны біз қолданып көрдік. Қолданатын болсақ, яғни 625 долларға салып, АЦЦ-ға салып ал. Одан кейін оның мүмкіндіктері көбейеді. 30 мың емес 50 мыңға дейін көтеріледі шектеуі. Шектеу дегеніміз ол лимит. Енді осы екінші мысалды қарап тұрсақ, 1450 деп, бұл жерде 12% 14% табыс беріп отыр. Бір айдан кейін 1653 век беріп отыр. Тура сол сияқты, 1653 век 14% екінші айға қолданатын 1884.142 век пайда болады екен. Қорыта келгенде, барлық біз салған уақыттар күннің ішінде барлық салған 12.306.15 век. Соны біз 4 долларға бөлетін болсақ, 49.506 деген аспайтындай, 50 мың доллардан аспайтындай табыс табыс. Қарап тұрсақ, АЦЦ-мен қолданғанда бізде пайда болатын плюсымыз пайда 19.15% екен. Енді соңғы VIP деген лицензиямыз ең қымбат. Бұның лицензиясы өздеріңіз білесіздер 15 мың доллар. Стейкинг пулдағы депозиттің лимиті 150 мың. АЦЦ-сіз. Егер де АЦЦ-ны қолдатын болса, 250 мың долларға дейін көтеруге болады екен. Ал енді активациясы 3750 доллар. Ал кеттік. Мысал ретінде көйік. Мысал ретінде бұл бізде VIP пакет бойынша VIP 365 күнінге, яғни бір жылға есептелген бұл мысал. Бәрін оқып жатпаймын. Өздеріңіз көріп отырғандай, баяғы алдындағы мысал ретінде 1350 век салып, бұда бізде АЦЦ-ны қолданбаймыз. 14%-ға дейін бір айдың ішінде табыс табуға болады. 14% қосады екеніз. Сонда 14%-дан кейін барлығы 1539 век болады. Тура солай реинвест жасап, 30 күнге, 31-ші күнге, 61-ші күнге, 91-ші күнге, сол сияқты барлығын 365 күніне қоса келгенде, барлық салған вектің сомасы, енді барлығы 36.815.42 век екен. Осында біз 4 долларға көбейтетін болса, бүгінгі бағамен санап тұрғанда. Сонда бізде пайда бол депозитін жалпы аспайтыны 147
1261 000 доллар. Бұда қарап тұрсақ, бір жылдың ішінде 1350 век салып, біз 381 дейін біз пайыз табыс алып отырмыз. Яғни сонша 382%-ға дейін біз табысты көтердік деген сөз. Бұл өте керемет ұсыныс. Енді бізге екінші мысалы, егер де біз акцияны қолдансақ, тура сол 365 күнге есептеген өзінде қарап тұрсаңыз, 2000 век салып, уже айырмашылығы 16% дейін көтеруге болады. Бұл ең жоғары пайыз болып есептеледі. Сонда біз 2000 век салғанның өзінде 2320 пайда болды екен. Яғни 320 век бір айдың ішінде бізде криптоакселератор векті век монетасын өндіріп берді. Бір айдан кейін табысы. Сол сияқты он айын қосатып, тура солай реинвест жасайтын болсақ, біз 12 айдан кейін 61 700 век салып, барлығын қосатын болсақ, 12 айдың салған вектің санын 4 долларға көбейтетін болсақ, бұл 246 801 доллар жалпы депозиттен аспай тұрған көріп тұрамыз. Сонда қарап тұрсақ, 2000 век салғаннан кейін бізге табыс 493 доллар бізге табыс беріп отыр. Бұл орташа шамасымен 500 доллар, 500%-ке дейін, 500%-ға дейін бізге мүмкіндікті беріп отыр. Ал енді мен жаңа айтып отырым, бұрынғы ескі маркетинг бойынша ең үлкен деген пайызы 300%-ға дейін көтеруге болатын. Мына жаңартылған маркетинг бойынша біз 500%-ға дейін көтеруге болады екен. Ал енді жалпы мен түсіндіріп болдым. Жалпы жаңартылған маркетинг бойынша қазір сұрақтарыңыз болса, тағы да мына бізге бір промо және науқан ұсынып отыр. Web Token Profit бізде науқан ұсынып отыр. Егер де осы әрбір лицензиясында өзінің керекті мысалы 30 долларлықтың пакетін лицензиясын алатын болсақ, 30 доллар ең кішкентай лицензиясы, ода бізде шектеуі 400 долларға дейін, атыцамен 500 долларға дейін. Егер сол шамадан бәрін қолданатын болсақ, 31 желтоқсанға дейін, онда бізде сол шамада осы Web Token Profit қауымы бізге науқан ретінде, промо акция ретінде осы лицензияның тұсында шектеуінде тағы да лимит қосуға болады екен. Яғни 4 доллардың тағы да сізге сыйақы ретінде тағы да лимитті келесі айға ұзартуға болады. Осындай промо жарияланған. Сондықтан да мүмкіндіктерінді қолдана беріңіздер. Жалпы жаңартылған стейкинг пул жобасын зерттеп, тереңірек зерттесеңіздер болады. Бұл да өте мүмкіндіктер көп, және пайдалы да. Бұл мысалына жерде мысал ретінде бәрі жазылған, егер де промо қолдансақ. Сұрақтарыңыз бар болса, дайындай беріңіздер. Қорыта айтқанда қазір ашып, сұрақтар болса жауап, мүмкіндігінше жауап берем.
Асгенде Вемздер, Сон Анарда, Айтатн, Три театр Дэн Стейкинг Пулга Хацу Набеляс, Сидер Ерди, Усы Анарда, Я Лицензия алған бәрін есептеп, жобалап, дұрыс жоспарын болсақ, біз монета, век монетасының мүмкіндігін табуға үлкен мүмкіндікті ашып, қолдануды мүмкіндікті жоғалтып алады деген айтқым келіп отыр. Яғни жалпы жаңартылған маркетинг бойынша бұл криптоакселераторда 500%-ға дейін кіріс табыс табуға болады екен. Мүмкіндіктер өте үлкен. Крипто қауымы бізде әрқашанда әрбір адамға, әрбір азаматқа өзінің қаржайын депозитін көбейтуге көмектесіп отыр. Бізге үлкен жобаларды ашып, және век валютасын әр жақта әр қалай қолдануға мүмкіндік беріп отыр. Қазіргі таңда бізде жалпы криптоакселератордың бұл тек қана бір проектісі, бір жобасы дейік, ал енді бұдан басқа тағы да 10 шақты деген жобалар бар. Соның ішінде барлық айналыста жүретін век валютасы болады екен. Сондықтан да бізге көбінесе век валютасы керек. Бұда криптоакселератор бұл век валютаны өндіру үшін бір құрал болып есептеледі. Барлық мүмкіндіктерді қолданыңыздар, зерттеңіздер. Криптоакселераторда тек қана акция ғана емес, сол сияқты инвестицияның несін, стейкинг пулдың қолдануын ұмытпаңыздар деген айтқым келіп отыр. Қазір енді сұрақтар болса жазыңыздар. Мүмкіндігінше жауап берем. Сұрақтар бар ма? PDF форматы бар, жазылып жатыр, барлық вебинар жазылып жатыр, мүмкіндік бар. Қазақ тілінде PDF-та жазылған қазақша презентациясы ұсынылады. Оған оршам бәрі кете переживать еткендер деген сияқты. Біз кішкене өзіміз қазақ тілінде жүргізетін болсақ, келешекте жақсы болады деп мен есептеймін. Тағы да қандай сұрақтар бар? Мүмкін жалпы криптоакселератор туралы сұрақтарыңыз бар болса, мүмкін АЦЦ туралы сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайымын. Жаза беріңіздер. Кімге түсінікті, кімге түсініксіз? Жалпы бізде веб-токен профит деген қауымы бұның негізгі қалаушысы Искандер Хасанов. Бұл үлкен бізге үлкен-үлкен мүмкіндіктерді беріп отыр. Жалпы айтқанда бұл жобалар басқа проектілермен, басқа жобалармен айырмашылығы бар. Бұны көбірек зерттеу керек. Мен өзім бір апта, бір жарым апта әрқайсысын зерттеп оның құлығын көріп, оның мүмкіндіктерін көріп отырым. Әр уақытта бізге жағы үйреніп қалған өзіміздің заманға сай үйреніп қалған бұл қарым қатынастан бөлек, бұда бізде криптовалюта дегенді қолданып жатырмыз. Бұл жаңа бағыт, бұл жаңа бір өзгеріс, бұл жаңа цифрология, яғни біз цифрлық форматқа кетіп бара жатқанбыз, өзімізге көп болып жатырмыз. Мына отырған
пандемия уақытында бізге көп нәрсені көрсетті. Біз көбінесе біз табысымыздан біреулер айырылып, жұмыстағылар қысқа. Ал осы криптоиндустрияны зерттеген бізге үлкен мүмкіндіктерді беріп отыр, және бізге жаңадан қаржы жағынан сатылықты ашып отыр. Так, мен жұмды түсінбедім. Жаңадан кірген адам. Жаңадан кірген адамдар болса, бұл негізі криптоакселератордың жаңарған маркетинг алдындағы көрсетістерге арналған вебинар. Егерде сіздер қонақтар ретінде шақырылатын болса, онда мен ойлаймын, алдында сіздерді бір спонсор ретінде біреу ада шақырған шығар, солардан кішкене алып, түсініктеме алып, болса спонсордан түсініктеме алсаңыздар жақсы болар еді. Ал егерде жаңадан жалпы криптоакселератор ретінде біз вебинар өткізетін болсақ, біз кішкене жалпақ тілмен қарапайым адамдарға түсінікті ретінде презентация дайындаймыз. Ары қарай көре жатармыз. Так, айта беріңіздер, сұрағыңыз бар ма? Жалпы айтып кетейін, көбінесе мен презентацияларды орыс тілінде жүргіземін. Бүгінгі таңда бірінші рет қазақ тілінде, қазақ аудиторияға жүргізуді өзіме мақсат қойдым. Себебі біздің халқымыз өте, былай айтқанда, қаржы жағынан білімі керек екенін көріп тұрмын. Бұған ешкім кінәлі емес. Мүмкіндігінше біз жаңа шектеуімізді ашып, жаңадан инновациялық технологияларды үйренгеніміз жөн көріп тұрған сияқтымыз. Егер де мен қазақ тілім дұрыс бай жатқан жеткізе алмайтын болсам, оған кешіріңіздер, мен кешірім сұраймын. Мүмкіндігінше жауап беруге тырысамын. Сонымен вебинар аяқталды, түсінікті болды. Бәріне рахмет айтам. Бәріне рахмет, қош сау болыңыз, барлық күндеріңіз сәтті болсын, қош сау болыңыздар, зерттеңіздер, барлықтарында сәттілік, бақытты болыңыздар. Осымен вебинарымыз бітті. Сау болыңыздар, рахмет барлықтарына.